Орта толысын ағай, дізгінде мен Махаббат Бақытжанқызы. Бүгінгі сұхбатымызды бастаймыз. Қонағымыз кеп жайғасты, таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта Серпіліс қоғамдық бірлестігінің жетекшісі, журналист Бейсенгүл Нарымбетова. Қош келіпсіз. Рахмет, қайырлы күн. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйім өте жақсы. Тамаша, көңіл күйіңіз жақсы болса, онда сұхбатымызды бастаймыз. Біздің бүгінгі сұхбатымыз әдеттегідей 4-ші маусым ұлттық рәміздер күніне арналады. Бүгінгі біздің шығарылым осы тақырыпқа арналып отыр. Десе де бұл тақырыпқа қатысты қонақ шақырғанда біз біраз ойландық. Кімді шақырсақ екен, жалпы кім осы тақырыпта не айта алар екен деген сауал тұрды. Ойлана келе өзіңізді бүгін студиямызға көріп отырғанымызға өте қуаныштымыз. Рахмет. Өйткені, 1-2 жылдың көлемінде біздің өңірде әдемі бір дәстүр жалғасып келе жатыр. Ол осы көк туымызға қатысты челлендж акция десек болатын шығар, иә? Эстафета деп алдық. Эстафета. Қорытындысы болады да, өйткені челлендждер өзіңіз білесіз, бір-бірімен жалғасып кетеді. Қорытынланбайды, иә? Қорытындысы жоқ болып қалады. Ал эстафета ол бір жерге келеді, не істедік, не қойдық, қандай жетістігіміз бар деп қорытындыланады да. Әйтеуір бір есеп бар дейсіз ғой, иә? Есеп болу керек. Басталған соң оның есебі болу керек. Дәл осы эстафетаны ұйымдастырып жүргеніңіз, өзіңіз соның басқасында жүргеніңіз, сол үшін бүгінгі сұхбатты арнайы өзіңізге де осы тақырыпқа арнап отырмыз. Сізге қоятын бірінші сұрағым. Ұлттық рәміздер, ол біздің құндылығымыз, барымыз, нарымыз, тәуелсіздігіміздің белгісі, еркіндігіміздің белгісі. Және де осы ұлттық рәміздерді құрметтеу әркім өзінің таным түсінігіне сәйкес айтып жатады. Сіздің жағдайыңыз қалай? Бұл мемлекеттік рәміздер біздің ең бірінші мемлекет екендігімізді көрсететін рәміздер. Ол осы мемлекеттің, Қазақстан деген тәуелсіз мемлекеттің азаматы болғандықтан әрқайсымыздың жанымызға жақын болу керек. Мен сондай ұстанымдамын. Жалпы сіз айтып отырған эстафета көк тудың желбірегені деп аталады. Енді не ту деген сұрақ туы мүмкін, ол заңды нәрсе. Ту ол біз алып жүруге болатын нәрсе. Мысалы енді әнұранды әр жерде тұра қалып шырқай бермейсің ғой, оның бір олай да болатын шығар, бірақ оны да бір қолданысқа енгізу керек шығар. Қазір мен өзім оны көріп тұрған жоқпын, ол бір аяқталып қалатын сияқты. Ал гербті өздеріңіз білесіздер, оны да алып жүре алмаймыз. Ал ту біздің жанымызға, жүрегімізге жақын ұстауға өте ыңғайлы рәміз. Ол тек қана біздің Қазақстанда емес, жалпы дүниежүзіндегі мемлекеттері де бар нәрсе. Сондықтан да осы көк тудың желбірегені биыл 3-ші жыл болып отыр. Ол неден басталды? Ол бізде осы тамыры терең Түркістан деген жоба болды. Жаңағы нелерді, осы өзіміз сияқты қаламыстаған жандарды Түркістан облысының киелі тарихи орындарымен таныстыру. Сол жерде енді өзіміз тарих терең Түркістан деген алып жүретінбіз жазбаны, бір күн ұмытып кетіппіз жаңағы. Бір сапарға шыққанда осы Қазығұрт сапарына, Қазығұрттағы тарихи ескерткіштерді насихаттау сапарына шыққанда, содан бізде Қайрат Карибаев деген, өздеріңіз білесіздер, журналист әріптесіміз, туризм саласында жүрген азамат, сол туы бар екен. Содан біз сол жерде туымен суретке түстік бәріміз. Бір 22 адам болу керек, бәрі журналистер, жаңағы әлеуметтік желі белсенділері, қолданушылары. Содан сол бір рух берді ма, бүкіл жаңағы сол кезде жаңылыспасам бір 8 нысанды аралап шықтық, 8-ден де көп. Содан ертеңіне қарасам, ақын Дәурен Айманбет бар, сол жолдап қойыпты, жаңағы ол кезде бір челлендж деген енді басталып, сәнгейін алып атқан қой, жолдапты, бірақ ол ары қарай жүрмей жатыр екен. Енді ол ие болып басқасында жүрмесін, кез келген бастама ары қарай жүрмейді, ол солай қалып кетеді, ол қаншалықты керек бастама болсын. Содан кейін ойлана келе бұны тоқтатпау керек. Бұл неге тоқтамау керек дегенді айтайын. Өйткені ту арқылы біз тек қана жаңағы мемлекеттік рәміздерге деген құрметімізді көрсетіп қоймаймыз. Сондай ақ ішкі туризмді насихаттауға таптырмайтын бір әдемі құрал. Мысалы, біз Сайрамда болдық, Қазығұрттың жаңағы тарихи кешендерінде болдық, бар жерде тумен суретке түстік. Одан кейін келесі жылында біз республиканы аралай бастадық. Өскеменде болдық, Абайдың туған жері Семейде болдық, Қорқыт Атада болдық, Қызылордада. Сол кезде бір ой туды, қазақтың алғашқы астаналары бар өзі, қазақ
хандығының дейміз ғой, сол жерлерде төмен суретке түсу деп. Осылай ол, өткен жылы осылай жалғасты. Сондықтан бұл... Демек бұл бір күнге арналған шара емес дейсіз ғой, жыл 12 ай үздіксіз жүріп тұру тиіс дүние болып тұр ғой. Науқандық деген нәрсеге, негізі науқан деген нәрсеге мен қарсымын. Бұл науқандық емес. Егер сіз туға деген бір кішкене, егер алып жүрсеңіз, бір құрмет, мақтаныш, сондай сезімдер оянады адам бойында. Одан кейін сіз онымен суретке түсуге бір құмар туу басталады. Оны алып жүрге бір жағынан насихат қой ол. Одан кейін ол бір ғана суретпен түсу емес. Бірінші жылы не берді дейтін болсам, осы бізде өзбек газетінің бас редакторы бар ғой, облыстық Әлшер. Сол жазады, тумен түсу трендке айналды деп. Сонда бірінші жылы тумен суретке түскендердің қатары өте көп болды. Және бір-біріне жолдап жатыр ғой, енді тумен түскен суретін сал деп. Республиканы да әжептерім қамтыды. Екінші жылы тағы оны жандандырып кеңейту керек қой. Екінші жылда біз тартуға ту дегенді бастадық. Мысалы, сыйлық беру керек болады. Өздеріңіз білесіздер, тәуелсіздік күнінде бізде әлі айтылады. Тәуелсіздік күнін атап өтудің бір үрдісі жоқ деген сияқты да. Енді мен ойлаймын, тәуелсіздік дегенге осы тәуелсіз елдің әр азаматының өзінің бір көзқарасы болу керек. Оны біреу бізге сценарий қып жазып бермеу керек, оны өзіміз қалыптастыруымыз керек сияқты да. Тәуелсіздік күнінде егер бір-бірімізге ту тарту етіп жатсақ, оның несі айып, қайта дұрыс болмай ма? Сонымен былтырғы жылдың бір ерекшелігі сол тартуға ту дегенді бастап, 30 азаматқа, бірінші жылы 8 азаматқа, екінші жылы 30 азаматқа, жалпы жыл біткенше 50-ден аста адамға біз ту тарту еттік. Сіздің төріңізде тұрсын, жүрген жеріңізде алып жүріңіз, түсіндіріңіз деген сияқты. Осы бағытта енді бұның бәрі, не дейміз, азамат қоғам белсенділігі дейміз. Енді қоғамдық жұмыста мемлекеттік тапсырыс деген жоқ, олдық. Әжептүрім адамдар әңгіме айтып, бұл әлеуметтік тапсырыс екен дегенді айтты жоқ. Мен оны айтып та жүрем. Бұл бастама. Бізге демеуші бұған, өздеріңіз білесіздер, бізде Герняз бар, Кереге деген баспахана бар, осы ту шығару бойынша ол лицензиямен шығарылатын нәрсе ғой, енді мемлекеттік рәміз болғандықтан. Сол Ербол Дайрашев пен Ниязбек Қалымбет деген екі азамат бар, солар демеушілік білдірді. Сөйтіп осы туларды тарту еттік, тарту етуді бастадық. Одан кейін жылда бұны қорытындылаймыз біз тәуелсіздік күнінің қарсаңында. Ол бір қоғамдық форум, жаңағы келген адамдар, енді ішінен тыңдап аласың ғой, енді тәуелсіздікке кім, ол жерде бір атында тәуелсіздікпен диалог деп қойдық. Біреу жаңағы жүргізіп сұрақ алып жоқ, жаңағы тыңдалып қалған алынған адамдар өздері тәуелсіздік туралы ойларын айтады. Жалпы тәуелсіздік адам ретінде, азамат ретінде оған не берді? Ол азамат ретінде тәуелсіздігіміздің тұрлана түсу үшін не істеді? Осы туралы ойларын ортаға салады. Түсінікті. Жалпы жалғыздың үні шықпас дейміз ғой, мысалы бір адам бұл шараны ауқымды өту үшін жаңағыдай ете алмайды. Демек сіздің қасыңызда сізді қолдаушылар бар, иә? Иә. Солардың белсенділігінің арқасында болып отыр ғой. Әрине. Кімдер құрайды ол сіздің қолдаушыларыңызды? Студенттер ме, жастар ма, жоғары жерден зиялы қауым өкілдері ме, журналистер ме, кімдер бар? Өте дұрыс сауал. Әрине, егер жаныңда сені қолдайтын, сенімен мүдделес, пікірлес, иә, пікірлес ойы бір жерден шығатын адам болмаса, оны ары қарай жалғастырып кету қиын. Енді бұл жерде алғаш қолдаушылардың ішінде жаңа Дәуренді айтып отырмын, ақындар да болды. Одан кейін жаңағы бізде экологияға осы жанашып табиғат туралы айтып жүретін Ғани Назарбек деген азамат бар, өздеріңіз білесіздер. Сидалы Дүйсебаев деген азамат бар, Мақсат Елібай деген азамат бар, жаңа Қайрат Кәрібаев бар. Осындай азаматтардың бірінші шыққан кезде осылай шықтық. Бір-бірімізге жаңағы эстафета етіп тастаймыз. Одан кейін Алия Ортаева, бір журналистер де бар арасында.
Яғни бұлардың дені әлеметтік желінің белсенді қолданушылары ғой. Иә, біз көшетіні білеміз. Ал енді әлеметтік желіні дұрыс қолданбайтындар да бар ғой біздің арамызда, иә? Олар қайтып осы шараға қатыса алады, қайтып олар білмек бұл туралы. Қалай үлесін қоса алады дейікші? Енді қалай үлесін қоса алады дегенде жаңағы біз қорытынды жиындар өткіземіз ғой. Ол жерге мектеп оқушылары да келіп жатады, студенттер де келіп жатады. Сол жерде бір жақсы, одан кейін бізге өте қандай қуат берген біздің кітапханашыларымыз болды. Кітапханашылар кәдімгідей жаңағы іліп алып кетті. Ұжымдар болды. Мысалы, өзіміздің Шымкенттің рухани жаңғыру кеңсесі бар. Түркістанда оңтүстік фильм деген ұжым бар. Осындай ұжымдар да кәдімгі бір-біріне жолдаған кезде, енді ол әсіресе мына кітапханашылар, оларды руханият жаңағы сұрақшылар деп жатамыз ғой. Енді кітапхана көп қой бізде, бір-біріне жолдағанда олар тоқтамайды, өте белсенді. Одан кейін жаңағы өздерінің кітапханаларында түрлі іс-шаралар осыған байланысты өткізеді. Сондықтан бұл кәдімгі қоғамға кәдімгідей тереңдеді. Бұл енді мен өзім әлеуметтік желіде көп бөлісетіндіктен мен қарсы пікірлерге де өте көп, әлі күнге дейін бар қарсы пікірлер. Бұл ту деген жоғары жақта тұру керек, ол оны ұстаудың керегі жоқ, оны тек қана лайықты адамдар ұстау керек деген сияқты. Мен енді өзім пікірімді қалдырып отырам, сонда сіз лайықты емессіз ба? Сіз осы елдің азаматысыз ғой, сіз де лайықтысыз. Тым болмаса, егер өзіңізді лайықсыз көрсеңіз, лайықты болуға тырысыңыз. Бір жұмыс істеңіз, сол туды осылай алып жүруге лайықты болу үшін. Осындай пікірлер қалдырам. Негізі бұл дүниежүзілік практикада бар нәрсе, туды өзімен алып жүру, тумен суретке түсу, үйінің тіпті төріне іліп қою, бұл бар нәрсе. Біз соған ілесуіміз керек, одан біз ешқандай жамандық көреміз деп ойламаймын. Тамаша. Тамаша, қандай да дүние болсын, өтсін, басқа адамдарға әсерін тигізеді. Осы жолда ең әсерлі болған бір сәттер болды ма? Туға қатысты, эстафетаға қатысты, челленджге қатысты? Күтпеген жағдайлар болады. Иә, былтырғы туға тарту. Одан кейін күтпеген жағдайдың бірі, мысалы мен бір өзім жаңағы жасай алмаймын ғой, иә. Енді отырып алып жаңағы өз араласатын әлеуметтік желіде жазасын, биыл осылай-осылай тәуелсіздікпен диалогты өткізейін деп отырмын. Кімдер белсене қатысады десем, өзі бір кемінде 5-6 белсенді шығады, осыны өткізуге мен қатысайшы деп. Біреу сценарийін жазып атады, біреу қонақтарды шақырып атады, біреу жаңағы демеушілермен байланыс жасап атады, осылай бір әдемі топ құрылады да жұмыс өзінен өзі бітіп кетеді. Демек, мәселе біз туды құрметтемейміз дегенде емес қой, а? Сол құрметтейтін, соны бір көрсететін шаралардың бір бастамалы жоқтығынан болып тұр ма? Енді бастамалар бар, бірақ науқандық сипат алып кетеді да, науқандық сипат алып кетеді. Ал бұл енді негізі қайындай жағдайда болмасын, халықтың ішінен шыққан бастама ол өміршең болады. Өйткені ол халықтың өзі ғой бір-біріне жалғастырып атқан. Былтыр мен мынадай қызық болды, бізде Баян Рымбекова деген осы Қазығұрт ауданында бір ауылдың әжелер алқасының төрайымы апай бар, өте белсенді апай. Осы пандемияның кезінде ауылдың әжелерін жинап, алғаш боп жаңағы бетперде тіккен апай, қазірге дейін өте белсенді. Сол кісі енді күн құрғатпай жариялайды ғой тумен түскен суреттерін. Кейін біз ол кісіні жаңағы қоғамдық форумға шақырдық. Сол кезде ол кісінің айтқаны мынау болды. Бізде дейді ауылда бірақ жерде ту бар дейді. Ол ауылдық әкімдіктің кеңсесінде дейді. Біз бәріміз сол жерге барып туғылдың жанына түсіп сол суреттерді жарияладық. Енді ол тұрған туды алып қоюға болмайды ғой. Енді менде ту бар, енді барлық жерде біз бәр іс-шарада тумен суретке түсеміз деп. Бүгін енді рәміздер күнінің, мемлекеттік рәміздер күнінің қарсаңында мен таңертең тағы әлеуметтік желіге салдым, төрімізде ту тұрсын деп, әрқайсымыздың үйіміздің. Апайымыз бірінші болып, жаңағы қолдап атқандар бар, төріне туын әліп, соған түсіп. Енді бұл тәрбие ғой. Ауызбен айтып, сен ондай бол, сен патриот бол, сен рәміздерді сыйлауың керек деген сөз өтпеуі мүмкін. Ол кісінің немерелері бар, жанында қанша жүрген қауым бар. Оны көріп ақ тәрбие алады. Негізі қарекетпен тәрбиелейді ғой адам, жүріс-тұрыспен, мінезбен тәрбиелейді. Бір жағымды жаңалығы сол болды. Ақтөре деген жігіт болды осы Қазығұрттан. Солай,
күн құрғытпай жаңағы. А бил ең жақсы Сабыржан Байбосын деген журналистер білес, бұлдыр сол бір тұлды сол ие болып кеткен. Алып кеткен, да? Енді ол өзінің қыздарымен, ұлдарымен Жаңаталап деген қаламыздың іргесі бар, іргесінде ауыл бар, туымен суретке түседі де жатады. Сол кісінің, сол жігіттің қызымен түскен туын мен әлеуметтік желге салдым. Кемі бір 7000 просмотр жинады деген бәрі ақ тілегін батыл қыз, қызға деген алғыстарын жаудырып жатыр. Жаңа кішкентай қызға деген. Енді жел тұрып тұр, анау майысып туды көтеріп тұр, да, құлатпайды, суретте солай тұр. Енді жұрттың, жалпы көпшіліктің ризашылығы жақсы болды. Соң қырағанда бұл керек жоба, өміршең жоба деп. Демек, бізге бір осы ұлт қырамызлерді насихаттау үшін де үлкен бір ауқымды дүниелер, бір реформалар, өзгерістер керек дей емес, е? Қарпайым ғана әрбір адам өзінен қалса, өзінің отбасынан ғана бастаса, сол тек әлеуметтік желіге жүктесе, яғни өзгелердің де көру мүмкіндік берсе, оның өзі кәдімгі резонанс тудырып жатыр, солай ғой? Иә. Енді ол әлеуметтік желіге жүктеп қана жатқан жоқ қой, ол оның үйінде тұр, ол ауылда аралап өтті сол туды алып. Адамдардың бәрі қарады оған. Адамдардың ойында ту үйде тұруға да болады екен ғой деген ой туады. Туды мен алып жүрсем де болады екен ғой деген ой туады. Егер сіз өзіңіз ұстап көріңізші, мен сізге ұсынам. Егер туды алып жүрсеңіз, оған деген құрмет нығая түседі. Анау көшеде желбіреп тұрғанға біреу қарап, біреу қарамай өтеді, жасыратын жоқ. Қол жетімсіз дейсіз ғой. Yeah. Ал мынау сенің жаныңда жүреді. Бір қанша сол кезде 6-шы класс оқитын, алдыңғы жылғы форумда ғой деймін. Жаңағы Жанат деген бізде Чардарбекова деген кітапханасы болған, енді қазір басқа қызмет ауыстырып кетті. Бір күні қарасам, балам әкепті дейді. Жерде жатқан кішкене жалауша болады ғой. Бір жағын бұзылып, енді адамдар басып өткен болу керек, соны көтеріп әкепті дейді. Мамам нан жуып, түктеп беріңіз деп. Соны әдемілеп жазып қойыпты. Қалай жүрегің жылымайды? Жылайды тудың соншалықты құрметті қадірлі екеніне бала көзі жетіп отыр. Өйткені анасы күнге насихаттап отыр ғой оны кітапханашы болып. Иә? Осындай негізі жақсы жақтары көп. Мен дұрыс емес тұстарын көрген жоқпын. Енді ол айтып жазып атқан адамдарға мен үнем айтам. Сіз бірінші ту сатып алыңыз, туды ұстап көріңізші, одан кейін сіз оны тастай ма екесіз, тастамайды ма екесіз. Сол кезде ғана айтыңыз, туды әркім ұстауға болмайды деп. Мен осы Қазақстан деген елдің азаматын, мен неге оны ұстамауым керек? Мен неге оны жақын жаныма алып жүрмеуім керек? Ол менің бір бөлшегім, менің мемлекетімнің рәмісі ғой. Сізге тоқтай қосылам, екен алыстан мен мұндалап тұратын желбіреген туды көріп, иә, алыста жүргенше жақында, иә, мынау айтады ғой, төс қалтаңда дейікші, төс қалтаңда жүрсе, иә, жүрегің тұсында, қолыңда жүрсе, расымен де ол бізді бір жылылық қалып келетін сияқты, иә, мейірімге алып келеді. Белгілі бір мейірімге, бір қадамдарға, иә, жаңағыдай оны дұрыс емес ұстамауға өзің тіпті бармайтын сияқтысың, иә. Өзіңді тәрбиелей бастайсың ғой, байқайсыз ба, өзіңді тәрбиелей бастайсың. Мысалы, мен қазір көшеде келе жатқанда міндетті түрде қараймын туға. Кір болып тұрса, жаңағы желмен жыртылып тұрса, міндетті түрде айтамын оны, мынаны неге ауыстырып қоюға болмайды деп. Олай болса, Бейсенгүл апайым, сізге мына сұрақ қойғым келіп отыр. Осыншама жұмыстың бас қасы жүргеннен кейін сізде міндетті түрде 4-ші маусым ұлттық рәміздер күні таңертең жасалуы тиіс бір шара болуы мүмкін, бар шығар, иә? Сол туралы айтып беріңізші, не істейсіз мысалға? Бүгін азынан не істедіңіз мысалы бізге келер алдында? Әрине, енді жаңағы бір күндік ол науқандық болып қалуы мүмкін. Ертең бүгін мен түсінемін да, барлық жаңа мемлекеттік органдар, мекемелер бар, әйтеуір іс-шаралар ұйымдастырады. Ол солай болуы керек, жоспарлы түрде солай болуы керек. Ал оның алдында мен таңертең тұрып, өзім ойлана бастадым, ертең рәміздер күні біз не істеуге болады. Енді биыл біз тәуелсіздігіміздің 30 жылдығын тойланай атап өтеміз. Біз тәуелсіздіктің 30 жылдығына 30 дәстүр ұсынамыз деген былтыр осылай шешім қабылдағанбыз. Шығармашылық топ бар ғой жаңағы ұжым. Мен бүгін таңертең тұрдым да, сол шығармашылық жалпы жанында белсенді жүрген азаматтардың бәріне ертең рәміздер күні не істейміз? Туымыз төрімізде тұрсын, осындай жаңағы эстафетаны осылай бастайық деп ұсындым. Қазір егер әлеуметтік желіні қарайтын болсаңыздар, бірнеше азамат үйінде
фон төріне іліп қойып суретке түсіп жіберіп жатыр. Енді біздің бастамамыз осы болып отыр. Бұл енді төріңде тұтырсын. Енді ары қарай өзі бұған дейінде осындай тәуелсіздікті атап өтудің 5-6 дәстүрін ұсынғанбыз. Енді жаңалық күте беріңіздер, тәуелсіздіктің 30 жылдығына дейін біз соны 30 дәстүрді түгендеп шығуымыз керек. Оның қайсысы өміршең болады, қайсысы қалып кетеді, оны енді уақыт көрсетеді. Бірақ оның ішінде міндетті түрде қалатын бар болады. Әрине, енді оны сіздер де ұсынсаңыздар болады. Қандай шара 30 жылдыққа тәуелсіздікті атап өтудің 30 дәстүрі деп ұсынып, тіпті біздің көрермендер де ұсына алатын шығар, иә, ондай бір көрермендер де мысалы ойланып жүреді ғой бәрі. Егер сондай болатын болса, қоғамдық тағы да қорытындылаймыз, сол кезде біз сол мықты дәстүр ұсынған адамды жаңағы форумға шақыруымыз әбден мүмкін. Құрметті көрермендер, сіздердің құлақтарыңызға алтын сырға, егер де қандай да ойыңыз болса, айтарыңыз болса, біздің редакцияға жолдасаңыз болады. Біз міндетті түрде инвесторларға оны беріп, мүмкін сол марапатталушылардың қатарында сіздіңдей болып қалуыңыз әбден мүмкін. Әрине. Тамаша. Бізге бүгін келгеніңізге, осындай әдемі әңгімеңізбен бөліскеніңізге алғысым шексіз. Өзіңіз жаңа ойыңыздағы айттыңыз ғой, 30 дәстүрлі істімізді ұсынып жатырмыз, иә, бастап жатырмыз. Толықтай жүзеге асуына тілектеспіз. Рахмет. Мен сол күнді біз бақ өкілдері болып жарнамалап, жариялап әлемге көрсете берейік. Әрине. Рахмет. Рахмет. Құрметті көрермен, мерекемен құттықтасаңыз болады сіздің соңында. Құрметті көрермендер, жаңа айтып өткендей, сіздер де тәуелсіздікті атап өтудің біздің ең құнды мерекеміз ғой. 30 дәстүрін ұсыну деген байқау жариялап жатырмыз. Оған сіз де өзіңіздің үлесіңізді қоса аласыз. Дәстүрдің біреуін ұсынып көріңіз. Сіздің ұсынған дәстүр биылғы тәуелсіздіктің 30 жылдығында жаңағы күн жыл сайын тойланатын дәстүр болып қалуы мүмкін. Рәміздер күні ең үлкен атаулы күн. Рәміздерге құрмет көрсетейік, тым болмаса енді көшеде желбіреп тұрған туымыз көп қой, соған жақсы бір ниетпен қарап өтіңізші, шынында қуат береді. Рахмет. Рахмет сізге. Құрметті көрермен, таныстыра кетейін, бүгін бізде қонақта болған Серпіліс қоғамдық бірлестігінің жетекшісі, журналист Бейсенкүл Нарымбетова әпкеміз болды. Рәміздерсіз тіпті, иә, тәуелсіз емес мемлекеттер де бар ғой. Ал біз тәуелсізбіз, Құдайға шүкір, рәміздеріміз бар. Бақыттымыз. Бақыттымыз, және бізде енді тек қана соны құрметтеу керек, сүю керек, жүрегімізге жақын жерде ұстау керек шығар, иә. Солай. Сұхбатымыз аяқталды, артында қалыңыздар.